Елімізге қандайда бір қауіп-қатер төне қалса, аяқтарынан тік тұрып, қызметте алғашқылардың бірі болып төбелерін көрсететін дәрігерлер. Коронавирус індетінің аты шығысымен-ақ жұмыстары қыза бастаған ауданымыздың ақ халаттылары енді мақтаралдық ағайындарға да көмек көрсетуде. Абзал жандардың эвакуациялық аймақтағы қызметі жайын әріптесім айтып береді. Жаһанды жайлап бара жатқан COVID-19 індетімен күресіп жатқан дәрігерлеріміз енді Мақтаралдағы топан судан зардап шеккен ағайындарға қызмет көрсетуде. Ондағы мақсат та осы. Аты жаман індетті алдын алу шараларын эвакуациялық аймақтағы тұрғындарға түсіндіре отырып, денсаулықтарына күнделікті бақылау жасау. Яғни Сарыағаш аудандық орталық ауруханасынан арнайы барған ақ халаттыларымыз кезекшілік тәртіппен нөмір 43-ші Тоқтар Әубәкір мектебіне жайғасқан халыққа 24 сағат қызмет көрсетуде. Сарыағаш ауданына қарасты нөмір 43-ші Тоқтар Әубәкіров атындағы орта мектебіндегі қазіргі Сарыағаш аудандық орталық ауруханасынан біздің 6 қызметкер осында көмек көрсетіп жатыр. 24 сағат кезекшілікте тұрады. Бірінші біздің міндетіміз қазіргі пандемияға байланысты COVID инфекциясының алдын алу мақсатында бүкіл барлық халыққа бетперделік режим, бетперделік тәртіпті сақтауға және осындағы дезинфекция жұмыстарын жүргізуге біз қазір жұмыс атқарып жатырмыз. Сонымен қатар өзіміздің медицина қызметкерлері 24 сағат бойы кезекшілікте тұрады. Осындағы халықтардың барлығына қайсының қандай шағымы болса, сол кісілерге бірінші көмек көрсетіледі. Сонымен қоса осындағы біздегі Сарыағаш аудандық орталық ауруханасының жедел жәрдем көлігі, сонымен қоса біздің қасымызда Жетісай ауданының жедел жәрдем көлігі қызмет көрсетіп жатырмыз. Сарыағаш ауданына жауапты етіп белгіленген бұл эвакуациялық аймақта 210 адам бар. Оның ішінде ер азаматтар 54, әйел азаматтары 62, мектеп жасындағысы 37 болса, 5 жасқа дейінгілер 34. Барлық тұрғынның жағдайы дәрігерлеріміздің жіті бақылауында. Қызметтегі абзал жандарға тұрғындарда дән риза. Сарыағаш ауданының адамдарына, әкімшілікке, бас әкімшілігіне, дәрігерлерге, біздер келгелі 24 сағат осы жерде бізбен бірге жатып, тұрып, түнімен тексеріп, балаларымызды тексеріп, рахмет, күні-түні осы жерде жүр. Үйлеріне де бармай. Біздер жыласақ жылайды, күлсек күлет. Сіздерге рахмет, мыңда бір алғыс айтамын. Ел халыққа әйтеуір қол үшін беріп атқанына рахмет. Енді өзімізге келіп жатырмыз. Әйтеуір барлық жағдайды әйтеуір барынша жасап жатыр. Мына мектепте орналасып барлығы қызметкерлер, мына медиктер қол үшін беріп жатырғандарыңызға көп рахмет. Кемедегінің жаны бір деген емес пе? Қазақ жетімін жылатып, жесірін қаңғытпаған. Сондықтан да қиын қыстау кезеңде ауданға, өңірге бөлінбей, еліміз бір кісідей қиындықпен күресуде. Әлия Мұхаммеджамиқызы, Денислам Тәліпбай, Сәтелі арнасының жаңалықтар қызметі.